14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, Жамбыл арнасының эфирінде сараптайым, студияда Шерхан Мұратбекұлы. Әйелмен әлем әдемі. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесі қарсаңында әр салада жемісті еңбек етіп жүрген нәзік жандылар құрмет пен қошеметке бөленді. Облыс әкімі Нұржан Нұржігітов аналар мейрамында мерекелерін құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Жүздері нұрға, құшақтары күлге толған арулар анаға тағзым орталығында аймақ басшысымен еркін әңгіме өрбітіп, салтанатты кештің куәсі болды. Осы күні облыс әкімі Нұржан Нұржігітов көктемнің шуақты мерекесі халықаралық әйелдер күні қарсаңында түрлі салада еңбек етіп жүрген қыз-келіншектерді құттықтап, құрмет көрсетті. Салтанатты жиынға мейірім мен шапағаты, ізгілік пен ұлағатты бойына жинаған аяулы аналар мен әжелер өмірдің мәні мен сәні әсем арулар жиналды. Бүгінгі бар құттықтаулар мен жылы лебіздер осы асыл жандарға арналды. Салтанатты жиынға барып қайтқан әріптесім Қасымжан Байкүшіков әңгімелесін. Тәуелсіз еліміздің бүгінгі күнде нығайып әлем таныған абыройға жетуіде асыл-аналарымыз, ардақты апа қарындастарымыз өлшеусіз үлес қосты. Отбасының шаруасын, бала тәрбиесін және қоғамдық жұмыстарды қоса атқара жүріп, әйел заты біздің қоғамдағы тұрақтылық пен бірлігін сақтау мәселесінде шешуші рөл атқарып келеді. Қандай да құрмет пен марапатқа лайық асыл-аналар мен қыз-келіншектерді облыс әкімі арнайы құттықтап құрмет көрсетті. Жалпы статистика бойынша бүгінгі күні білім саласындағы қызметкерлердің 75%, денсаулық сақтау саласындағы 86%, үкіметтік емес ұйымдарда жұмыс істейтіндердің 1/3-інің әйелдер қауымын құрайды. Олар қызметпен бірге ақ бесікті қатар тербетіп, отбасының ұйытқысы және оның шырағына айналып отыр. Қазіргі таңда облыста 40,000-нан аса көп балалы отбасы болса, оның 5,000-ға жуығы алтын және 12,000-ға жуығы күміс алқа иелері. Баршаңызға зор денсаулық, амандық тілеймін. Мереке тағдатты болсын. Іс-шара барысында дүниеге ұрпақ әкеліп, тәрбие мен білім беріп отырған аналар ерекше ықыласқа ие болды. Олардың әрбірі өздерінің біліктілігін, іскерлігін барынша танытып үлгергендер. Арасында 3 мәрте егіз тапқан алтын құрсақты батыр ана Райкүл Рәпішева да бар. Қыздарым, мына 8 март мейрамдарым құтты болсын, дендерің сау болсын, биіктен көріңдер, Алланың несінде өсіп өніңдер, бақытты болыңдар. Облыс әкімі биік мінбірдің қоғам өміріне барынша белсенді араласып жүрген ардақты жандардың есімдерін атады. Шаңырағын шайқалтпай керегесін кең босағасын берік ұстаған көп балалы аналар алтын және күміс алқаларға ие болды. Облыс әкімінің құрмет грамоталары мен алғыс хаттары да өз үйлерін тапты. Бүгінгі мейрам құтты болсын, барша қазақстандық әйел адамдарды, аналарды мейраммен құттықтаймын. Қауымын бүгінгі мерекемде құттықтаймын. Семьяларына бақыт, отбасыларына амандық тілеймін, балалары көп болсын. Мейрамымызда мейрам ете берейік. Көңіл күйіміз жақсы. Аллаға шүкір, міне біздің Тараз қаласының өзінде де батыр аналар көп екен. Енді Алла қаласа қыздар келесі жылы алтын алқаға келеміз деп отыр ғой. Бүгін көңіл күй өте керемет. Өміріндегі ең керемет 8 наурыз бүгін болып тұр. Осындай біздің күміс алқамыз осы керемет күнде табысталып отқаны қуаныштымыз. Барлық әйелдер, сұлу келіншектер бақытты болуға лайықты. Мерекелік шараға келгендердің көңіл күйлері көтеріңкі, бірін-бірі құттықтап ізгі тілектерін білдіріп жатты. Әлемге ізгіліктің дәнін сепкен аналар қауымы, нәзік жандылар әменді парасаттың биігінде қала бермек. Әйелсіз үй, әйелсіз күн бекер ғой, әйелменен әлем сұлу екен ғой, адам біткен аңсап жүрген жылылық әйелдердің қабағында екен ғой деп, ақиқақын мұқағали жырлағандай, бүгін нәзік жандыларға арналған құрмет пен қошемет дерек, салтанатты бас қосудың да сипаты бөлік. Анаға тағзым орталығындағы аймақ басшысымен кездесуге келгендерде сан саланың тізгінін ұстаған жандар, нардың жүгін болмаса да ердің жүгін азаматтармен бірдей көтеріп жүрген аяулылар.
Еркектер отбасының тіреги болса, айелдер сол отбасына мейірім шуағын шашқан жүрегі, деді әкім. Жылы жүздесуде жылы сөзін ақшаулықтарға арнаған Нұржан Нұржігітов айелдердің қоғамдағы рөл жайында сөз қозғады. Бекер айтпайды ғой, анау бір қолмен бесік тербетсе, екінші қолмен әлем тербетіп отыр. Осы жұмыста сіздерге мен тек қана табыстық деп ойлаймын. Арман ешқашан таусылмасын. Бір мақсатта жетсеңіздер, міндетті түрде екінші мақсат тұру керек. Үйдегі балалар, немерелеріңіз, шөберелеріңіз тек қана қуаныш әкелсін. Отбасыларыңызда молшылық болсын. Әлбетте, қандай да болмасын ізгістің бастауында әйелдер тұратыны қақ, өмірге көбірек махаббатпен, сүйіспеншілікпен қарауда әйелдерге тән екен. Бұл статистика, қиындыққа мойымайтын, мойысада морт сынбайтын да тағы сол нәзік жандылар. Қай заманда да, қилы кезеңде де қиыннан жол тапқан әйелдер қауымы қашанда құрметке ие. Бүгінгі басқосуға келгендердің қатарында отбасы ошақ қасымен бірге сүйікті кәсібін қатар алып жүрген арулар, алтын құрсақты аналар, істің көзін тапқан үлгі жандар да бар. 8 баланың анасымын. Құдай қаласа 9-сын өмірге әселемізде үміттен отырмыз. Орталықтың ашыларын естіп, бөшеді монитор курсын оқыдым, кандидат курсын оқыдым, мемлекеттен беріп отқан грантқа қатысып, ары қарай өз кәсібімді ашуыма деген үміттемін. Білім саласында 35 жыл қызмет жасаймын. Міне бүгін сіздің ақжарма тілегіңіз, бізге тілеген тілегіңіз арқылы бүткіл облыстың аналарын, облыстағы әпкесіңіздерімізді құттықтау деп қабылдаймыз. Сондықтан сізге толағай табыс тілейміз. Міне мемлекетіміз жаңа Қазақстан құрамыз деп, жаңа ел боламыз деп сайлау өткізуге дайындалып жатыр. Ол сайлауға да аналардың қосатын үлесі өте зор деп ойлаймын. Салтанатты басқосуда еркін әңгіме өрбіткен аналар аймақ басшысына ұсыныстарынды айтып қалды. Алтын уақытын арнайы бөліп келген әкімге алғыстарын жаудырды. Үстел басында әдемі ән де шырқалды. Бүгінгі таңда, яғни адам өмірін құтқару кезінде әйел азаматшалары орасан зор еңбек атқаруда. Сондай ақ батыл әрі ер жүрек ер азаматтарымыздың қатар қызмет ету әйелдер үшін үлкен мәртебе. Қысқаша айтқанда, әрбір батырдың артында ана тұратын секілді, әрбір өрт сөндіруші құтқарушының артында әйел азаматшаларда бір кісідей қызмет атқаруда. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбат тұрақ алтыннан нарқым менің. Әр шаңыраққа шырақ, еріне қуат, балашағасына шуақ болып отырған арулар қауымы гүлдей нәзік тіршілік нәріндей мөлдір, оған қоса құрыштай қайратты да. Әлемге ізгіліктің дән сепкен аналар қауымы сұлулықтың символы саналатын нәзік жандылар әменді парасаттың бейгінде. Ақ түтек қарлы боранда да жол тапқан әйел нәзігі. Қасымжан Байы Күшіков, ғалым және Сенбайып, Тілеуғабыл Саржан, Сараптайым. Сонымен қатар Тараз қаласының әкімі Бақытжан Орынбеков нәзік жандыларды қабылдады, сан салада қажырлы еңбек етіп ел алғысына бөленіп жүрген абыз аналар мен ару қыз келіншектерді төр мерекелерімен құттықтап сый сияпатын жасады. Отбасының ұйытқысы, тыныштық шырақшысына айналған нәзік жандыларға арналған іс-шаралар легі облыс көлемінде жалғасын тапты. Көктеммен бірге келетін жылулықтың, әдемліктің, сұлулықтың символдары бола білген ақжаулықты аналарымыз бен аяулы аруларымыздың мерекесі өткен болатын. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында Тараз қаласының әкімі Бақытжан Орынбеков нәзік жандыларды қабылдап, қыз келіншектерді төл мерекелермен құттықтап, сый-сияпатын жасады. Бүгінгі таңда біздің әйелдер мемлекеттік қызметте үлкен саясат болсын, мәдениетте, спортта, барлық салаларда, экономиканың барлық салаларында өз белсенділігін көрсетеді. Сондықтан осы мүмкіншілікті пайдаланып, сіздерді тағы да, сіздерге алғыс айта отырып, сіздерді тағы да осы мерекелеріңізбен құттықтағым келіп отыр.
әдептен аспаған, тірліктен қашпаған қазақ әйелдерінің қоғамдағы рөлі қашанда жоғары. Сан алуан салада ер азаматтармен иық тіресе еңбек етіп жүрген олар отбасы ошақ қасын, оған қоса ұрпақ тәрбиесін де бір сәтте ұмыт қалдырмаған. Келі әулеті өлкесінен өжетте қайсар, ісмерде іскер, батыр аналар ашықпаған. Олардың өнегелі өмірі өскелең ұрпаққа үлгі. Сондай алтын құрсақты аналарымыздың бірі Сапура Ержанова. Өз ұл қыздармен бірге өзге балаларды да өгейсітпей бауырына басып, аналық мерімін төккен ол облыстық мерейлі отбасы 2022 жылғы ұлттық байқауының жеңімпазы. Осы жасқа келгенде істеген еңбегімді бағалап, мәртебемді көтеріп, осындай қошемет құрмет көрсетіп атқандарына алғысым шексіз. Бұл қыз-келіншектерге айтарым, әр үйдің шамшырағы, әр үйдің тірегі, әр үйдің сәні, әйел балдары аман болсын. Тірлік пен бірліктің, жанұяның ұйтқысы әйелдерге құрмет қашанда ерек. Еңбекті елеп, қошеметке бөлеп, төл мерекеде аяулардың басын қосқан атқарушы билікке арулардың да айтар алғысы шексіз. Осындай қуанышты сәтте сіздерге өмірде бақытты, ұжымда беделді, дос жолдастарыңызға қадірлі де сыйлы болуларыңызды тілеймін. Жүздеріңізден күлкі кетпесін, осылай мейрамнан мейрамға жете берейік. Кездесу соңында қала басшысы барлығына толағай табыстар тілеп, мерекелік сыйлықтар табыстады. Атаулы мерекеге орай қаламызда нәзік жандыларға арнап шуағын шашқан атты мерекелік концерт ұйымдастырылды. Әр күнімізді махаббатпен қамқорлыққа, қуанышқа толтырып жүрген аналарымызды Тараз қаласы әкімінің орынбасары Қайрат Исмаил құттықтады. Сіздер ұрпақты тәрбиелеу арқылы тұтас ұлтты ізгілік пен даналыққа баулып жүрсіздер. Әлем сіздермен әдемі, әлем сіздермен көрікті. Баршаңызды мерекемен құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Езулеріңізден күлкі кетпей, гүлдей жайнап жүре беріңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Мерекелік шарада қаламыздың өнерлі жастары ән айтып, би биледі, түрлі аспаптарда өнер көрсетіп, жиналған көрермендерге қуаныш сыйлады. Халықаралық әйелдер күнінің мерекесі қарсаңында осындай жақсы бір мерекелік шара өтіп жатыр. Осы шараға қатысып, көңіліміз көтеріліп, көңіл күйіміз өте қатты жақсы шаттанып, сондай жақсы мереке ұйымдастырыпты. Өте рахмет. Әдемі болды. Рахмет ұйымдастырушыларға. Үлкен рахмет бәрімізден. Көңілімізден шықты. Тамаша. Рахмет сіздерге. Осындай жасыл ел жұмысшыларын шақырып, көңіл көтеріп жұмыс ортасында. Көңілімнен шықты, бәрі күшті болды. Рахмет ұйымдастырушыларға, мейрамдарыңызбен. Мерекелік шара жоғарғы деңгейде ұйымдастырыла отырып, келген көпшіліктің көңілінен шыға білді. Ең бастысы ардақты аналарымызға деген құрметтің бұнымен шектелмейтіндігін ұмытпайық. Еліміздің көркеуі мен дамуына барынша атсалысып жатқан нәзік жандыларымыз облысымызда да жетерлік. Бірі кәсіп ашып оны өрге дөңгелетсе, енді бірі мемлекеттік қызметте жүр. Мерекеде түрлі салада еңбек етіп жүрген әйел азаматтарын Шу ауданының әкімі Бақытжан Жәнібеков халықаралық әйелдер күні мерекесімен құттықтады. Барлық жақсылықты тілейміз. Жүректегі енді көп нәрсені бұл айтылмай кетуі мүмкін, бірақ енді мен жаңағыда айтып кеттім, мынау енді толқып отырмын. Осындай лауазымда болғаннан кейін осы бір екінші мал осындай үстімен тұрып жатқан неміз бар, сол кішкене толқып отырғаннан кейін кешіре көресіздер. Мереке қарсаңында аудан әкімі ел демографиясының артуына барынша атсалысып жатқан көпбалалы аналарды қабылдады. Осылайша алтын құрсақты аналарымызға алтын алқа және күміс алқа төсбелгілерін табыстады. Өркендей берсін аналарымыз, батыр аналарымыз, көбейе берсін, ұрпақ әкеле берсін. Тек жақсылық болсын, заманымыз тыныш болсын. Айтулы шара мерейлі меркі төрінде де жалғасын тапты. Бұл шараға меркілік жас белсенділер және құқық қорғау өкілдерімен бірлесе атсалысты. Көлік рөлін тізгіндеген азаматшаларға гүл шоқтарын ұсынып, иықтарына ақ жаулық жауып, ілтипат көрсетті.
бүгін аудан жастарының атынан бүкіл Мерке ауданының аналарын, әпкелерін, қарындастарын келе жатқан 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтай отырып, отбасыларына амандық, дендеріне саулық тілеймін. Аман болыңыздар. Осылайша аудан жастары мереке қарсаңында нәзік жанды азаматтардың көңіл күйлерін көтеріп, мерекеге сән кіргізді. Жансая Жанболат қызы, Сараптайм. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес құзырлы органдар халықпен кездесулерді жиі ұйымдастырып, жүйелі жұмыстар атқаруда. Мәселен, облыс прокуроры мен облыс әкімінің орынбасары Алпауыт кәсіпорнының бірі қазфосфат зауытының қызметкерлерімен кездесті. Жиында спикерлер сөз алып, биылғы жарты жылдықта атқарылатын жұмыстарға тоқталды. Осы және алдыңғы апта прокурорлар аймақтың аудандарына толықтай көз салуды мақсат тұтқандай, әр елді мекеннің әр тұрғынын жеке қабылдап, проблемалық мәселелеріне баса назар аударып, шешу жолдарын қарастырды. Жүйелі жоспарлар ұсынды, елді мекендерді дамыту да айтылды. Себебі аралау аймақ әкімдігінен де адамдар болды. Округтер мен елді мекендердің тұрмыс тіршілігі, құқықтық сауаттылығы, арыз шағымдар бойынша мәселе сенім маршрутында қаралды. Әріптесімнің материалынан көріңіз. Біздің мақсат ауыл тұрғындарының пікірі мен ұсыныстарын тыңдау, олардың көтерген сұрақтарын қарап талдап, оның шешімін табу үшін жұмыс істеу деп Нұржан Нұржігітов Бостандық ауылдық округінде өткен жиында. Ауылдықтар кездесуде облыс тұрғындарының тұрмыстық табысын артыру жобасы аясында техникалық мүмкіндігіне қатысты, жол жөндеу, мәдениет үйінің қажеттілігі секілді бірқатар мәселелерді көтерді. Аймақ басшысы айтылған сұрақтарға жауап бере отырып, облыс деңгейінде атқарылып жатқан жұмыстарды да атап көрсетті. Оның ішінде әлеуметтік салалардағы оң өзгерістерге тоқталды. Бізде қазір облыс бойынша 367 елді мекен бар. 367. Соның 200 елді мекенде халықтың саны 3000-нан жоғары. Соңғы жылдың ішінде, қателеспесем, 36 мәдениет үй салынды. Негізгі мақсатымыз сол өзіміздің ауыл тұрғындарын тарапынан, жалпы тұрғындарын тарапынан ой-пікірлерін тыңдау, ұсыныстарын тыңдау, қандай проблема бар, сол проблеманы біз қалай шешеміз, соны қарастыру. Дәл осындай форматтағы кездесу Аққұм ауылдық округінде де ұйымдастырылды. Аққұмдықтар жайылым, ауыз су, жол жөндеуге қатысты сауалдар жолдап, жауапты алды. Біздің мақсат халықты жұмыспен қамту, ауыл әкімдері күніне бір үйге кіріп, ол отбасының жағдайымен танысып отыруы тиіс. Олардың мәселелерін шешуге айрықша ден қою керек. Әрбір отбасының тұрақты табысы болуын қамтамасыз ету маңызды, деді әкім. Кездесулерден соң облыс әкімі Нұржан Нұржігітов округ тұрғындарын жеке сұрақтары бойынша қабылдау өткізді. Айта кетейік, өткен жылы облыстағы әр деңгейдегі әкімдердің халықпен 1226 кездесу өтіп, 4000-нан аса сұрақ қойылып, ұсыныс айтылған. Оның басым бөлігі бас қосулар барысында жауап берілсе, 20% сұрақ бақылауға алынған. Ал ағымдағы жыл басынан бері осында 227 кездесу ұйымдастырылған. Қазфосфатта былтырғы жұмысшылар талабы ескерілді. 2021 жылдың екінші жарты жылдығынан бастап, әр 6 ай сайын өз жұмысшыларының жалақысы тұрақты түрде артып отырған. Мәселен, 2021 жылы жалақы 25%-ға өсіп, ал орташа жалақы 212965 теңгені құраған. 2022 жылы тағы 20%-ға көтеріліп, орташа жалақы 308629 теңге болған. Бұл әрине қызметкерлер үшін жасалып жатқан жұмыстардың бір парасы. 2021 жылдың нәтижесі бойынша 618 миллион теңгеге 13 жалақы төленді, ал 2022 жылдың 90 айында 13 жалақы жалпы сомасы 990 миллион теңгеге жұмысшыларға төленді. Сондай-ақ 2022 жылдың тамызынан жаңа Жамбыл фосфор зауыты филиалы және 2022 жылдың қыркүйегінен бастап минералды тыңайтқыштар филиалы үшін өнім көлемін ұлғайту, өндіріс тиімділігі мен орындалған жұмыс сапасын арттыру үшін қосымша қаржылық ынталандыру бағдарламасы қолданысқа енгізілген. Аталған бағдарлама аясында филиалдар қызметкерлеріне негізгі жалақыдан бөлек негізгі жалақысының 5%-дан 50%-на дейін үстемақы алуға мүмкіндігі бар. Осы Тараз қаласы мен аудандарда арнайы Менделеев кластарды ашайын деп отырмыз. Осыған мектептерде химия пәнін терең сол жаққа балаларды оқытып, ары қарай
Тарас Мөрлік университетіне оқуға жіберіп, грант бермейді. Ардарай, сіздердің өндіріске өзіміздің жергілікті балаларымыз келіп, терен білімен осы Ресейдің мамандарымен дайындалған сонда Облыс прокуратурасы өткен жылдың сәуір айынан бастап сенім маршруты атты заңдылық пен құқықтық тәртіпті нығайту жөніндегі іс-шаралар жоспарын іске асыруда. Мақсат облыс тұрғындарымен, еңбек жұмысшылары және кәсіпкерлермен кездесу, олардың мәселесін анықтау, шешу. Осындай форматта кездесейік деп шештік. Жоспардың негізгі мақсаты облыс тұрғындарымен, оның ішінде ірі кәсіпорын жұмысшыларымен бизнес өкілдерімен кездесу, олардың проблемалық мәселелерін анықтау және шешу болып табылады. Өткен жылы осы жоба аясында өңіріміздің барлық аудандарына бару арқылы кездесулер жүргіздік. Кездесуде компания қызметкерлері қонақтарға көкейкесті сауалдарын қойды, жауап алды. Прокуратура қызметкерлері халықтың мұң-мұқтажын тыңдау үшін сенім маршрутын әрі қарайда жалғастырады. Рысалы Дәуренбек, Ғалымжан Есенбаев, Сараптайм. Ас адамның арқауы, әшіп жер азық-түліктің сапалы әрі табиғи қоспасыз экологиялық таза болуы маңызды. Бұл ретте отандық өнімдер осы аталған қасиеттерге жауап бере ала ма? Жамбылда жүзеге асырылып жатқан құны 11 миллиард теңгені құрайтын пилоттық жобаның жағдайы қандай? Бастапқыда кәсіпкерлер төрт түлікті төлдетіп түрлендірумен шектелген. Енді міндет күш шаруашылығын қолға алып дамытуды қажет. Жалпы өңірде бұл саламен айналысушылар жетерлік. Жеңсік тағамның қадырын түсінген еңбеккерлер тек тауық пен қаз жүректі емес, бөдінеді де өсіріп жатыр екен. Ал мұнда құнарлық тағам еттің де орны бөлек. Бірі түсінде көріп жүрген етті, өңінде жеп жүрген қазекеңдер бар. Жамбылда ішіп жемге құнарлы тауарларды өндіру мұқтап қолға алынды. Ал калория жағынан аталған өнімен кем түспес саңырауқұлақты өсіріп, тынымды тірлік тындырып жүргендер бар. Айта берсең, кәсіп көп, тек істің көзін тауып, дөңгелету өз қолыңда. Осы өзімізде өндірілген өнімді әйгілі брендке айналдырып, мемлекеттер арасында сапалы тауар шығаруға бәсекелестікке қабілетті кәсіп ашам деушілер, үкімет тарапынан қандай қолдау бар оларға? Ел экономикасының дамуына үлес қосам, жандырсам деген жандармен тілдескен әріптесі Назерке Тазабаева тарқатсын. Бизнес саласына қатысты тың идеяңыз бар ма? Қаржының аздығынан керемет бастамаңызды жүзеге асыралмай жүрсіз бе? Ендеше мемлекеттік гранттар беру туралы экономиканың басым секторларының тізбесіне сәйкес, ісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге сомасы 5 миллион теңгеге дейін өтеусіз негізде грант алуға мүмкіндік бар. Байқауға қатысу үшін қандай құжаттар тапсыруға болады? Сол үшін ақпарат бере аласыз ба? Ең алдымен сізге мемлекеттік гранттар беру қағидаларына сәйкес дайындалған бизнес жоба керек. Екіншіден, басшының қолымен және өтініш берушінің нөмірімен расталған өтінім беру кезіндегі жалдамалы жұмыскерлердің орташа саны туралы анықтама. Ол бар болған жағдайда. Үшіншіден, 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жоба шеңберінде кәсіпкердің оқудан өткенін растайтын ескеру мерзімі 3 жылдан аспайтын құжат. Ал төртіншіден, берілетін мемлекеттік грант көлемінің кемінде 20% мөлшерінде бизнес жобаны іске асыруға арналған шығыстарда және кәсіпкердің ағымдағы шотында ақша қаражатының болуы туралы банктік шоттың үзінді көшірме керек. Ал ең соңғы дара кәсіпкерді тіркеу туралы хабарламаның көшірмесі қажет етеді. 2020 жылы 171 миллион теңгеге 45 кәсіпкердің жобасы мақұлданды. Сонымен қатар 136 жаңа жұмыс орындары ашылған. Ал 2022 жылы 21 миллион теңгеге қаражат бөлінген. 5 жоба мақұлданып, 13 жаңа жұмыс орны ашылған. Аймақта осындай қайтарымсыз гранттың егер атанған бизнес жобалар жетерлік. Соның бірі аз көп жартылай дайын өнім өндіретін цехін айтуға болады. Бастапқыда шағын ғана шаруа жайын жүргізген кәсіпкерлер бүгінде үлкен сауда кешендерімен серіктестікте. Айтқандай, тек біздің аймақта ғана емес, Шырайлы Шымкент шаһарында да біздің отандық өнім сұраныста екен. Қазіргі таңда біздің өнім саны ассортиментіміз ғой, 18 түрлі өнім өндіріп жатырмыз, және де қала бойынша Жамбыл облысын қамтып, республика бойынша Шымкент қаласынан тапсырыстар түсіп, облыс бойынша 40 шақты дүкендермен серіктес болып жатырмыз.
Бизнес жол картасы 2020-2025 бағдарламасы аясында облыстық кәсіпкерлік басқармасы тарапынан бұл бизнес жоба 2020 жылы қолдау тапқан. Осы негізде жас кәсіпкерлер 3 миллион теңге қайтарымсыз грант егер атанған. 3 миллион теңге грантты қаржыландыру бойынша қолдауға ие болған болатын. Қазіргі таңда осы грантты қаржыландыру нәтижесіне сәйкес кәсіп иесі қойылған талаптарды тиісті деңгейде орындап, тұрақты түрде екі жұмыс орнын ашып, өз кәсіптерін жалғастырып жұмыс істеп отыр. Жамбыл ауылының тұрғыны Ұлжалға Санарбаева елді мекенде кездесе бермейтін тың істі қолға алыпты. Атап айтқанда ол еті мен жұмыртқасы бағалы деп есептелінетін бөдене өсірумен айналысады. Бұл кәсіпті мен жаңа жылдан бастап қолға алдым. Өткен жылдың 90 айында 1 миллион 200 мың теңге қолыма тиген еді. Соған оңтүстік облысынан 120 балапан алып келіп, енді міне өнімін де өткеріп жатырмын дейді ол. Бөденеге арналған сыртында комбикорм, заводской жаңағы ішіне барлық дәрумендер араласқан жем береміз. Ал ол жемді жемесе бұлар тумайды екен. Оптовый базарда өткізем 30 теңгеден, ал біреу кассета алып, бір-екі ыдыс алып кетем дегендерге 35-тен сатамын. Дәл осы ауылда аса даму құс фабрикасы да орналасқан. 2017 жылы ашылған бұл жерден 360 мың тауықтан күнне 350 мың жұмыртқа алынады. Оны олар өңірдегі барлық сауда орталықтарына өткізіп, тіпті интернет жүйесі бойынша тапсырыс қабылдау арқылы еліміздегі бірқатар ірі қалаларды отандық өніммен қамтамасыз етіп отыр. Құс шаруашылығы бізде дамып жатыр. Ауданымызда облысқа танымал аса даму құс фабрикасы ірі фабрика жұмыс атқарып жатыр. Одан бөлек, өздеріңіз көргендей, бөдене өсіруменен айналып жатқан кәсіпкерлер бар. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге жан-жақты қолдаулар көрсетілуде. Ол енді пайыздық мөлшерлемесі субсидияланған кредиттер, гранттар, жер телімдерменен бизнесін ашуға және басқа да сүйемелдеулер көрсетілуде. Қазір мұнда 50 адам еңбек етіп жатса, оның барлығы осы ауылдың тұрғындары, басым бөлігі нәзік жандылар. Жағдайымыз жаман емес, ең бастысы жұмыспен қамтылып, тұрақты түрде жалақымызды алып отырмыз дейді олар. Ашылғалы бері, енді жаңа айтып отыр ғой, пәлен жыл болды деп. Сол уақыттан бері осы жерде жұмыс істеймін. Енді оға дейін енді үйде отырған жоқ, мектепте неде жұмыс істеген. Одан кейін бос қалдық. Ал енді осы фабрика ашылғалы бері осы жерде қызмет жасап отырмыз. Жалпы Жамбыл ауданы бойынша 6 мыңнан астам орта және кіші бизнес өкілдері тіркелсе, оның 1700-ге жуығы қыз-келіншектер екен. Кәсіптің көрігін қыздырып жатқан бұл арулар аудан бюджетінің арта түсуіне өз қомақы үлестерін қосып келеді. Назерке Тазабаева, Руслан Сандыбаев, Тілеуғабыл Саржан, Қанат Бақытұлы, арнайы сараптайым үшін. Жаңа Қазақстанның үздік 100 дарынды оқушысы анықталды. Еліміздің түкпір-түкпірінен 2000-нан аса оқушы бақ сынаған білім бәйгесінде 14 әулеталық оқушы да үздік 100-діктің қатарында. Айта кетерлігі, бұл оқушылар Талас ауданындағы Шона Смаханұлы атындағы орта мектептің үздіктері. Осы және өзге де білімдегі жаңашылдықтар келесі сюжетте. Жаңа Қазақстанның үздік 100 дарынды оқушысы қатарына қосылған әулеталық 14 жасөспірім шат-шадыман көңіл күйде. Ата-аналарымен қауышты. Жүздері бал-бұл жанған оқушылардың қолындарына айтты өспелгі мен бірінші дәрежелі диплом бар. Олар білім бәйгесіне топ жаруға еңбегі сіңген жетекшілеріне алғыс айтады. Мен бұл байқауға жаратылыстану пәнінен келдім. Менің бұл байқауға деген дайындалған уақытым ол 3 жыл. Мені дайындаған Мейірбекова Перизат әпкей. Мен барша ұстаздарға алғысымды білдіремін. Айталық 14 оқушыға әр пан бойынша 4 мұғалім жетекшілік еткен. Форумға барған ұстаздардың сөзін сенсек, бұндай жиын ел бойынша биыл 6-шы рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылып отырған көрінеді. Осы орайда 17 облыстан келген білікті ұстаздар мен зейінді оқушылар арасында байланысын нығайып, тәжірибеге алмасуда мүмкіндік мол екендігін айтады. Біз бұл форумға бірінші жыл биыл ғана қатысып отырмыз. Форумға 14 оқушы мектебімізден іріктеп апардық. 14 оқушымыздың барлығы бірінші дәрежелі дипломмен марапатталып қайтты. Облыс, аудан, республика бойынша жетістіктер жинады оқушылар. Сол жетістіктерін бәрін жинап, портфолияға өткізіп, сол 14-тен басқа да біз
20-дан аса оқушыларды өткізгенбіз портфолиосынан, бірақ соның ішінен іріктеліп 14 оқушымыз іріктеліп шықты. Сондай үздік 14 дарынды жеткіншек Талас ауданы Сәду Шәкіров ауылындағы орта мектептің оқушылары. Дәурен Долдырбай, Сараптайым. Ардақты көрермен, осы аптадағы әріптестерім дайындаған сюжеттермен сіздерді таныстырдық. Келесі сенбінің кезінде жолыққанша ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын. Аман сау болыңыздар. Информационная продукция для детей, достигших 14 лет. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала «Жамбыл» информационная программа «Сараптайм» в студии Риналь Рахматуллин. Аким Жамбылской области Нуржан Нуржагитов совершил рабочую поездку в Таласский район. Также он принял участие в мероприятиях, посвященных Международному женскому дню 8 марта. В соответствии с указом главы государства проводятся встречи акимов всех уровней с населением. Аким Жамбылской области Нуржан Нуржагитов встретился с жителями Бостандыкского и Аккумского сельских округов в Таласском районе. На совещании также участвовали прокурор области, начальник РВД и представители руководства других правоохранительных органов и филиалов. В прошлом году состоялось 1226 встреч с жителями, поступило более 4000 вопросов и предложений. На большинство из них даны ответы в ходе встречи, остальные взяты на контроль. В этом году проведено уже 227 встреч. Отвечая на все вопросы, глава региона кратко доложил о проделанной работе. В двух населенных пунктах Бостандыкского сельского округа имеется 310 дворов. Население 2151 человек. В рамках проекта «Аул Ельбесыгы» в 2022 году выделены средства на ремонт 13 улиц. В округе есть газ, освещение, чистая питьевая вода. Но вода подается лишь 2 часа в день. Постоянно напоминаю акимам сельских округов, чистая питьевая вода должна подаваться без перерыва 24 часа в сутки, платить по счетам вам. Оплачивайте же за свет, газ, вывоз мусора. Точно так же следует платить за потребление воды, утвердить тариф и по нему платить. Думаю, стоит поддержать сельского акима. Только в этом случае вопрос решится. Наша цель – развивать продуктивную занятость населения. Сельские акимы должны каждый день обходить дома и быть в курсе дел. Особое внимание следует уделить решению их проблем. Важно, чтобы у каждой семьи был стабильный доход. На встрече с жителями Аккумского сельского округа поднимали вопросы, касающиеся выделения пастбищ, обеспечения питьевой водой, ремонта дорог. После встречи аким области провел прием граждан по личным вопросам. В честь Международного женского дня 8 марта с праздником представительниц лучшей половины человечества женщин, которые трудятся в различных сферах и вносят значительный вклад в развитие региона, сердечно поздравил аким Жамбылской области Нуржан Нуржигитов. Церемония чествования женщин состоялась на базе центра Анагатахза. Женщина-хранительница очага. Она успешно справляется не только с домашними делами, но и успешно в карьере. На встрече, которая прошла в центре Анагатахзам, аким области Нуржан Нуржигитов, поздравляя представительниц прекрасного пола, отметил, что в нашем обществе их роль значительна. Женщины – это наше все. Без них нам было бы тяжело. В нашем обществе они в почете. В нашей истории насчитывается немало прославленных женщин. Хочу поздравить вас, дорогие дамы, с праздником 8 марта. Желаю вам здоровья и успехов во всем. В
последнее время мы видим, что женщины успешно проявляют себя во многих сферах, будь то бизнес, медицина, политика, культура. Именно женщины делают немалый вклад в развитие демографии как нашего региона, так и нашей страны. Если верить данным областного департамента статистики, на 1 января 2023 года в расчете на 1000 женщин в области приходится 984 мужчины. При этом на 100 девочек рождается 106 мальчиков. Хочу сказать вам спасибо, что позвали и поздравили нас. Хочу отметить, что я многодетная мать и предпринимательница. На грант, который мне предоставили, я открыла дело. В сфере образования я работаю 35 лет. Это честь, что присутствую с вами на такой встрече. Хочу сказать спасибо за оказываемую поддержку. Мы это ценим. Собравшиеся на торжественной встрече дамы выразили благодарность акиму области за организацию данного мероприятия. Женщины – это символ гармонии и грации. Современные дамы успевают в этом мире многое – и воспитать детей, и при этом оставаться успешными на работе. Представительницы прекрасной половины человечества принимают активное участие в социально-экономическом развитии нашего региона. В честь главного праздника весны, Международного женского дня 8 марта, состоялось торжественное мероприятие, собравшее представительниц прекрасного пола из различных сфер области. Глава региона сердечно поздравил каждую героиню торжества. От любви к женщинам родилось все прекрасное на этой земле. Именно так высказывание русского классика Максима Горького подходит как нельзя кстати к этому дню. Аким области Нуржан Нуржегитов подчеркнул значимый вклад всех женщин области в процветание нашего региона и поблагодарил медицинских работников. Дорогие женщины, примите искренние поздравления с Международным женским днем. Казахский народ издревле окружал своих дочерей особой заботой и любовью. Их воспитывали на основе уважения и почитания национальных ценностей, традиций и предков. В народе сформирован принцип особого отношения к матерям. Природа просыпается, все живое берет начало весной, жизнь берет начало от матери. Благодаря вашей мудрости, доброте и сострадательности воплощается жизнь важнейшие идеи и социальные проекты, направленные на развитие нашего региона. Женщина в современном обществе не только мать и хранительница домашнего очага, но и грамотный работник госорганов, общественный деятель. Они реализуют в работе лидерские качества и успешно конкурируют с коллегами-мужчинами. Во всех сферах представительницы слабого пола демонстрируют все новые свои достижения. Женщины дарят жизнь новым поколениям казахстанцев, растят и воспитывают детей. И это бесценный вклад в наше будущее. От всего сердца хотелось бы поздравить всех наших дорогих женщин с 8 марта, пожелать всем здоровья, удачи, семейного благополучия, чтобы мечты сбывались и наши близкие всегда находились рядом с нами. Миссия каждой женщины – подарить жизнь ребенку. Помимо этого, женщина может работать в хороших, например, должностях, либо быть профессионалом своего дела. Но самое главное, миссия женщины – это подарить жизнь ребенку. Женщина – это символ гармонии и грации. Современные дамы успевают в этом мире многое – и детей воспитать, и при этом остаться успешными. Представительницы прекрасной половины человечества принимают самое активное участие в социально-экономическом развитии как нашего региона, так и всего Казахстана в целом. Риналь Рахматуллин, Сараптайм. Мероприятия по случаю празднования 8 марта состоялись и в Таразе, и в районах области. В адрес представительниц прекрасной половины человечества звучали теплые слова пожеланий. Аким города Бакаджан Орынбеков поздравил женщин граждан Центра предоставления специальных социальных услуг номер 1 с 8 марта. Кроме того, в честь праздника была организована концертная программа «Асыл Әжем». Сейчас в данном учреждении около 160 пожилых людей, в том числе 60 – это женщины. На мероприятии были представлены песни и танцы. Все это подарило хорошее настроение получателям услуг. Аким города, который в честь праздника вручил женщинам подарки, отметил, что пожилым людям нужно всегда оказывать почет и уважение. Сегодня особый день. Первые дни весны я специально приехал к вам, к нашим мамам, бабушкам, поздравить вас с наступающим Международным женским днем, с праздником. Хочу вам пожелать, конечно, в первую очередь, крепкого здоровья. И, конечно, чтобы вы всегда улыбались, всегда были такие красивые.
В Доме культуры имени Эклас Дукинулы состоялась церемония чествования женщин, внесших вклад в развитие Тараза. Для представительниц прекрасной половины человечества была представлена праздничная концертная программа. Перед собравшимися выступили эстрадные исполнители, музыкальные и танцевальные коллективы, которые подарили милым женщинам прекрасное настроение. Букеты весенних цветов и символические подарки порадовали приглашенных на мероприятие дам. Они, в свою очередь, выразили слова признательности за проявленное внимание. Сегодня я пришла на это мероприятие, посвященное 8 марта. Мероприятие очень на высшем уровне проходит, очень интересно. Для меня лично я очень хорошо отдохнула. Поэтому огромное спасибо всем организаторам, которые организовали этот праздник именно для женщин. Еще я хочу, пользуясь случаем, поздравить с Международным женским днем всех женщин, женщин нашего города Тараза. Пожелать им здоровья, счастья и, самое главное, огромной человеческой, необъятной любви. Проведением подобного мероприятия власти города в очередной раз продемонстрировали свое уважительное отношение к прекрасной половине человечества. По случаю Международного женского дня особым вниманием были окружены сотрудницы структурных подразделений областного ДЧС. Искренние слова благодарности и теплые пожелания выразило руководство департамента. Работа в системе органов гражданской защиты для женщин характеризуется как сложная, но интересная и благородная. Несмотря на то, что сотрудницы департамента не тушат пожары, они решают не менее значимые вопросы. Их грамотные действия зачастую не менее важны, а порой имеют решающее значение в действиях по ликвидации пожаров, различных чрезвычайных ситуациях. Прекрасная половина департамента, конечно же, вносит огромную лепту в нашей деятельности департамента. Они профессионалы, и я им очень горжусь. В канун женского праздника прекрасной половине департамента подарили цветы. Таким образом, мужчины выразили им глубокую признательность. Наряду с этим наиболее отличившимся сотрудницам вручили медаль МЧС, присвоили офицерское звание, вручили почетные грамоты и благодарственные письма акима области. В свою очередь, милые дамы поблагодарили мужчин за проявленное внимание. Поздравляю всех женщин с праздником. Пусть этот праздник весны принесет много радости. Всем желаю счастья, семейного благополучия. Руководство службы пожаротушения и аварийно-спасательных работ специализированной пожарной части номер 1 Тараза поздравило женщин с замечательным весенним праздником. Они вручили цветы прекрасной половине, выразив искреннюю благодарность за службу, выполняемую с большой ответственностью и терпеливостью. В ходе мероприятия женщины были награждены благодарственными письмами. Среди них старший спасатель оперативно-спасательного отряда Камиля Биназарова. Моей служебной обязанностью является недопущение гибели людей. Дети тонут из-за того, что взрослые оставляют их без присмотра. Зимой мы проводим профилактическую работу с рыбаками на водоемах. Очень приятно, что мой труд и труд моих коллег оценен. По случаю Международного женского дня в Меркенском и Жамбылском районах прошли праздничные мероприятия в честь матерей. Заместитель акима района поздравил ветеранов бабушек и многодетных мам, пришедших на встречу, вручил им подарки, выразив почтение. Внимание, за ваше доверие к нам. Мы, жительницы района, женщины района, благодарим всех мужчин района за такие теплые слова, сегодня, которые были сказаны сегодня, за ваше поздравление, за ваше внимание ко всем женщинам района. Благодарим всех поздравляем всех женщин района с наступающим праздником 8 марта. Желаем вам всем здоровья, счастья, благополучия, всех благ на земле. В ходе встречи в Меркенском районе заместитель акима района в конференц-зале наградил многодетных матерей медалями «Алтын Алка» и «Күміс Алка» и ряд граждан, внесших большой вклад в социальное и экономическое развитие района. Поздравляю с праздником, желаю благополучия, процветания. Пусть каждый день будет наполнен счастьем.
Кроме того, в преддверии праздника аким Жамбулского района Ерлан Кадыралы-Улы встретился с матерями, работающих в различных сферах, и вручил грамоты в дань уважения и благодарности. Мероприятия продолжились в детской школе искусств имени Мукана Тулебаева. Валихан Талгатов, Сарап Тайм. Не остались в стороне от замечательного праздника и жамбылские военные. Так, для женщин-военнослужащих в концертном зале Баласагун было организовано торжественное мероприятие. Военнослужащие женщины воинских частей регионального командования «Юг» в честь международного женского праздника 8 марта встретились за круглым столом со студентками учебных заведений Тараза и рассказали им о своей военной службе. Мероприятие состоялось в Доме дружбы и стало хорошим путеводителем для учащихся в их будущем выборе профессии. На встречу за круглым столом были приглашены студентки Таразского университета и медицинского колледжа. У будущих выпускниц учебных заведений есть все шансы выбрать по завершении учебы службу в армии. Но как поступить на военную службу? Какие требования предъявляются к женщинам при призыве в вооруженные силы? Посильные ли нагрузки у женщин в армии? Эти и другие вопросы интересовали студенток, и ответить на любые из них женщины-военнослужащие были готовы. Когда-то и перед ними стояли такие же вопросы. Но стремление служить в армии помогло преодолеть все барьеры, и сейчас каждая из них имеет свой послужной список, достойный похвалы и высокой оценки. Пригласили мы на этот круглый стол самых, значит, ответственных, самых добросовестных наших помощниц женщин-военнослужащих. Круглый стол имеет задачу не только осветить деятельность наших женщин-военнослужащих, но и имеет, с одной стороны, пропагандистскую цель, вот, пропагандировать армейскую службу не только среди мужчин, молодежи подрастающей, но и среди девушек. Представители руководства регионального командования «Юг», как инициаторы мероприятия и сами участницы круглого стола, пришли к выводу, что встреча стала очень полезной. Состоялся живой интересный разговор. Военнослужащим было приятно, что студентки проявили активность и заинтересовались военной темой. Сегодняшняя встреча для меня была очень классная. Я сегодня много чего узнала об военных и об армии. И когда я вырасту и... хочу пойти в армию. Хорошее настроение, интересный диалог, красивая парадная форма женщин-военнослужащих и музыка военного духового оркестра придали мероприятию праздничную атмосферу. Приятные впечатления от этой встречи надолго останутся в памяти у всех участниц круглого стола. Ринат Рахматуллин, Сарап Тайм. В школе-гимназии номер 7 Тараза состоялся городской семинар-практикум по повышению профессиональных навыков учителей. В Таразском региональном университете областной форум, посвященный сохранению здоровья. Что делать современному учителю, чтобы быть постоянно востребованным, нужным ученикам, родителям, коллегам? Ответ один – постоянно вносить в свой график обучения, профессиональное развитие. Учитывая это, в школе-гимназии номер 7 состоялся городской семинар-практикум «Исследовательская деятельность учащихся и педагогов. Форумы и пути осуществления». Трансформация профессионального развития учителей сегодня требует чуткого отношения. Одних курсов повышения квалификации мало. Повышение квалификации – это постоянный, непрерывный циклический процесс. Мы хотим именно вот на мастер-классе провести... как заниматься с учеником, с проектом, с чего начать, как выбрать ученика, какие цели перед собой поставить. Затем мы хотим, вот я сейчас посмотрела, у нас сидят в основном молодые учителя, поэтапно их научить именно, как вести научную работу. То есть начинается это уже выбор ученика. Седьмая школа-гимназия Тараза с этого года является ведущей, и принцип ее работы заключается в обмене практическими навыками в обобщении передового опыта по созданию и развитию сетевого профессионального сообщества педагогов на основе реализации ключевых идей программ повышения квалификации педагогических работников. Наша школа показывает на практике, каким образом нужно работать именно вот с... одаренными детьми, со способными детьми, как нужно строить работу в целом по школе, и мы делимся опытом. Почему? Потому что у нас есть, я опять же подчеркиваю, тренера республиканского уровня, это педагоги с большим стажем. Развитие сетевого педагогического сообщества – это веление времени, так как связано с развитием новых технологий, необходимостью наличия уникальной площадки, где творческие педагоги могли бы поделиться опытом, показать наработки своих школ.
целях пропаганды здорового образа жизни среди подростков и молодежи, распространения методических приемов по охране репродуктивного здоровья во Дворце молодежи Тарасского регионального университета имени Дулати прошел областной форум «Способы укрепления репродуктивного здоровья молодежи». Охрана репродуктивного здоровья – система мер, обеспечивающая появление здорового потомства, профилактика и лечение репродуктивных органов, защита от болезней, передаваемых половым путем, планирование семьи, предупреждение материнской и младенческой смертности. Работа с подростками и молодежью различна. Семинары, акции, мероприятия, направленные на сохранение и укрепление репродуктивного здоровья, имеют огромный потенциал. Вот и сейчас в форуме участие приняли ученики школ Тараза, Базякского, Жамбылского и Жолынского районов. Также присутствовали и специалисты образования и здравоохранения, учителя, психологи, педагоги, председатели родительских комитетов, наркологи и акушеры. Стоит отметить, что были заслушаны доклады и предложения как старшего, так и молодого поколения. Только мы на сегодня обращаем внимание на не только на воспитание, но и на здоровье. Как наши дети должны с малых лет заботиться о своем будущем. А будущее наших детей заключается в их здоровье. Здоровье не только заключается в здравоохранении, по линии врачей. Здоровье заключается и в психологическом аспекте. Насколько мы в семье родителей учитываем особенность, психологические особенности наших детей. В регионе продолжается работа по легализации автомобилей с иностранными номерами. Каждый день в специализированные центры обслуживания населения приезжают люди, чтобы получить государственный номерной знак. Возникают ли проблемы у жителей области с регистрацией автомобилей и какое решение предлагают специалисты? Напоминаем, что легализации подлежат легковые автомобили иностранного учета, малые и средние автобусы, небольшие грузовики, транспортные средства с правосторонним расположением рулевого управления, ввезенные гражданами Казахстана до 1 сентября 2022 года. Также транспортное средство не должно находиться в розыске, должно быть снято с учета по месту прежней регистрации в другом государстве и при необходимости пройти таможенную очистку. На сегодняшний день поступило 6 тысяч обращений, 3500 заявок удовлетворены. Все автомобили проверяются по всем параметрам. Препятствий никаких нет. Если требования не нарушены, автомобиль успешно проходит процесс легализации. Автомобили, пригнанные из Армении, которые были временно зарегистрированы в нашей стране, также подпадают под легализацию. Их таможенное декларирование не требуется, так как с 1 января этого года они признаются товарами Евразийского экономического союза. Пригнал автомобиль из Армении, все документы сдал, хочу получить казахстанские номера. Взял талон, сняли с учета, нет никаких препятствий. Стоит отметить, что в Меркентском и Курдайском районах открыты специализированные центры, что в результате облегчило жизнь жителей из отдаленных аулов. К слову, легализация является разовой акцией, проводимой государством. Срок окончания 1 июля 2023 года. В целом, легализация проходит крайне активно. Владельцы иностранных автомобилей предоставляют необходимые документы и без особых трудностей проходят все этапы легализации. С 1 марта в Таразе начался двухмесячник по благоустройству санитарной очистки территории города. В рамках данной массовой акции планируется вплоть до конца апреля проведение субботников. В ходе субботников будут очищаться от прошлогоднего мусора реки, канавы и прилегающие к зданиям территории. Одновременно будут проводиться работы по озеленению. В парках, скверах, вдоль улиц и на других участках будут высаживаться различные виды деревьев, в том числе многолетние декоративные фруктовые. Явлен нашим городским акимом двухмесячник по благоустройству и наведению красоты в нашем городе. Почему я так говорю? Потому что нам наш город красивый, и он лучше становится с каждым днем. Поэтому и мы, пенсионеры, подключились к наведению порядка в нашем городе. Около 30 активных молодых людей приняли участие в данном мероприятии. Я считаю, что каждый житель должен принимать участие в субботнике, ведь чисто не там, где убирают, а там, где не ссорят. Живу в массиве телецентр. Вышли на первый субботник, очищаем двор и арыки от мусора. Жителями сажаем деревья. Долг каждого жителя Тараза – способствовать этому делу, создавать благоприятные условия для проживания. Таким образом, совместными усилиями украсим наш город. В Сарысусском районе области ведется работа по газификации 14 населенных пунктов. В Таласском районе прошел социальный конкурс. Подробнее о мероприятиях, организованных в районах области, смотрите в следующей подборке материалов.
В регионе ведется системная работа по обеспечению сельских населенных пунктов голубым топливом. Но есть районы, где эта работа задерживается. Так жители нескольких населенных пунктов Сарасовского района были рады новости, что в этом году они будут обеспечены газом. Однако строительные работы еще никак не завершатся, говорят жители. Когда же эта проблема будет решена? За год работы газопровод появился в нескольких населенных пунктах Сарасовского района. Но вот в эксплуатацию их так еще и не ввели. Жители района, ожидающие природный газ, говорят, что устали от пустых обещаний. Им кажется, что власти не сдержат своего данного слова. Вопрос с газом начался еще в прошлом году. Сейчас трубы уже есть, но самого газа нет. В 2023-2024 годах обещали. Газ не проводят. Каждый год говорят, что скоро будет. Сейчас газ есть в 4 населенных пунктах района. Голубое топливо будет поступать из соседнего Таласского района. А когда и как же будут обеспечены голубым топливом остальные населенные пункты? Два проекта реализуются. По первому проекту 98 километров трубопровод и строительство автоматизированной газораспределительной станции. По завершению строительства первый проект будет реализован. Второй проект по доставке газа из Еврахима в Жанатас и дальше в 14 населенных пунктов. На сегодня трубопровод уже проложен. Строительство станции ведется. Как оказалось, по проекту в 2023 году жители должны быть обеспечены газом. Только в связи с удорожанием строительных материалов сейчас ведется перерасчет. Отметим, что на этот проект из казны было выделено 15 миллиардов 400 миллионов тенге. Таким образом, люди будут ждать голубое топливо еще порядка одного года. Сегодня государство оказывает всестороннюю помощь гражданам, нуждающимся в особой поддержке. Специальные учреждения открыто для них финансируются из бюджета. В одном из центров специального социального обслуживания, расположенном в Таласском районе, прошел конкурс среди получателей социальных услуг. Этот центр обслуживает более 200 пациентов. Он работает уже больше года. Граждан с психологическими расстройствами, а также нуждающихся в особом уходе, здесь обслуживают более 170 работников. Учреждение работает по плану по 8 основным направлениям. Главная цель конкурса – это установление связи между сотрудниками и пациентами, а также их поддержка. Организация подобных мероприятий будет продолжена в будущем. Как отмечают сотрудники, здесь проходят лечение люди с различными категориями психологических и неврологических заболеваний, а также люди с ограниченными возможностями. Так, в канун праздника 8 марта пациенты участвовали в праздничном мероприятии. Подготовка была сложной, но это стоило того. Нам приятно, что мы подняли настроение зрителям. Для нас это достижение. Пациентами центра являются граждане старше 18 лет. Он оборудован специальной библиотекой, залом культуры и спортивно-тренировочными залами. Профессия врача – одна из древнейших. Основоположником медицины был великий древнегреческий врач Гиппократ. Без современной медицины нельзя представить сегодняшнюю жизнь. Медики помогают пациентам победить недуги. Один из них – врач центральной больницы Жамбылского района Ержан Тулебеков. После окончания школы молодой специалист поступил в Международный казахско-турецкий университет имени Ясауи на специальность «Общая медицина». После завершения учебы он вернулся в свой родной район, где помогает людям вот уже четвертый год. За помощью обращаются 30-35 человек. 15-20 человек мы регистрируем. Врач исследует пациентов, вникает в суть их проблем, ставит им диагнозы. Ему приходится принимать важнейшие решения, от которых зависит дальнейшая судьба и даже жизнь пациентов. Поэтому ответственность, которую несет каждый врач перед своими больными, нельзя переоценить. Помогают медики людям, у которых выявлена целикация. Начиная с этого года у пациентов, которые проходят лечение у нас, есть возможность получения бесплатной пищи.
В системе оказания медицинской помощи врач является центральной фигурой. Его позиция, поведенческие установки и практики в конечном счете определяют качество медицинских услуг. Считается, что дети и карьера – вещи несовместимые. Отсюда страхи и сомнения многих женщин о том, что дети могут служить помехой для успешной самореализации и карьерного роста. Но героиня нашего сегодняшнего сюжета Ужалгаз Анарбаева своим примером опровергает этот стереотип. Получив финансовую помощь от государства по одному из направлений пилотного проекта, она закупила в Южно-Казахстанской области перепелов. Сейчас она успешно занимается выращиванием этой ценной птицы, мясо и яйца, которые считаются диетическими. Для перепелок есть специальные комби-корма, которые содержат в себе витамины. Продаем на базарах. Оптовая цена – 30 тенге. Также в Жамбылском районе с 2017 года успешно работает птицефабрика «Асадаму», где на данном этапе ежедневно производится более 360 тысяч куриных яиц и десятки тонн мяса птицы. Птицеводство у нас в районе развивается. Например, у нас есть фабрика «Асадаму». Есть предприниматели, у которых выращиваются перепелки. Со стороны государства оказывается поддержка в виде предоставления грантов, кредитов, субсидий и земельных участков. Сейчас на этом предприятии работают 50 человек, причем в основном это местные жители. Одна из них – птичница Мария Айтбаева. Я работала в школе, потом была безработной. Как эта фабрика открылась, я устроилась сюда. Условиями труда и зарплатой довольна. С каждым годом растет число и женщин-предпринимательниц, занимающихся как производством, так и переработкой аграрной продукции. К примеру, из 6 тысяч объектов малого и среднего бизнеса Жамбылского района более 1700 возглавляют представительницы прекрасного пола. Наимбек Бакбанов, Ринар Ахматуллин, Индаль Газатуллин, Сапар Серикулы, Сараптайм. На этом наш выпуск подошел к концу. Всего доброго, до новых встреч!